Армыстар құрметті көрермен эфирде саудалаң алаңы бағдарламасы студияда мен, мен диас оразов индексі бүгін өз позициясын қайта қалтына келтіруде басты қор нарығының индикаторы жарты пайызға жоғарылап 2327 пункт үш индекс қоршындағы көптеген акциялар бағасығын баттады. акция бағасының қолдырауын банк центр кредит және кейсел акциялары байқатты өсу көшін мұс шығарушы компания акциялары бастады бір акциясының құны үш пайыздан аса қымбаттап екі мың бес жүз құрады естеріңізге сала кетейін осы жылы компания өндірістің ұлғайғанын көрсетті сонымен қатар акциялар ақш пен қытай арасындағы сауда келісіміндегі бірінші кезеңнің оң нәтиже беретінің жоғал жоғары ықтималды геосаясатынан қолдау табуда қаржы нарығына келетін болсақ мемлекеттік құнды мен салған бір күндік репо операциясының табыстылығы 2 базистік пункт төмендеп он бүтін оннан екі пайызды құрады ал бір күндік доллар своптары 24 төрт базистік пунктке жылдық ставкасы 10 бүтін оннан бес пайызға тең болды валюта нарығында сәрсенбінің сауда қорытындысы бойынша ақшы долларының ресми бағамы 30 тиынға жоғарылап 386 жүз теңге теңесті жергілікті қозғаушы күштің және факторлардың болмаған жағдайында бүгін ресей рублі ақш долларына қарағанда минималды түрде арзанға түсіп 64 төрт рубль деңгейінде саудаланды ақш қорларының күтпеген жерден өсуі туралы жаңалықтарынан кейін мұнай бағасы бір төмендеп алпыс төрт бүтін оннан екі долларды құрады ақш пен қытай арасындағы сауда келісімнің бірінші кезеңіне қол қойылуы мүмкін деген сенім әзірге одан асқан ең жоғарғы баға құлдырауына жол бермеуде Сауда ғұртынсы бойынша бір жал ғұрташы бағам 386 тенге 22 дейін. Сауда көлемі апта бойына 66 миллион долларға теністі. Ресей валютасының бағама сол ғалтында өзгерген жоқ 6 тенге 5 тен дұғырады. Ал евро бағама сауда нәсесінде 1 тенге 43 тенға жоғарылып, 424 тенге 37 97 тенға тен болды. Юәйін бағама 4 тенға артып, 54 тенге 95 тенға тұрақтады. сіздермен эфирде болған сауда алаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар